саламатсыз апай. Саламатсың. Қанат, сенің ғылыми жобаң толықтайын ба? Иә апай, мен даже оқып келдім. Біз саған сені отырмыз, жарайсың. Ертең кешікпей жарай ма? Рахмет апай. Осы ғылыми жоба деген бәлеге неге мен қатысты деген? Мүлде қасқым жоқ. Осы жаттағым сөзден бәрін өңкетсем ғой. Анашым, ертең достармен қалаға шығып қыдырып келсем бола ма? Балам, мен ертең түнге дейін жұмыста болам. Әкеңді білесіңіз сапарда. Енді осы үйдің үлкені сенсің ғой. Басқа күні барасың. Қарындастарыңа кім қарайды? Иә аға, анашым жұмыста болса, сен достармен қыдырып кетсең, біз екеуміз қорқамыз ғой. Оның үстіне бізге тамақты кім дайындап береді? Үлкен қыз болдыңдар ғой. Әлі өздерің тамақ пісіріп жей алмайсыңдар. Үнемі екеуіңе қарамай достарынан қалып кетемін. Балам, сен қалай сөйлейсің қарындастарыңа? Ұят емес пе, олай сөйлеме. Егер мен сізден үлкен болсам, сізге түк демей қарар едім. Ал мен болсам, тамағыңызды дайындап беретін едім. Сендерден кішкентай болып кетсем ғой. Қой, олай деме, қайдағын айтпашы. Солай айтуға бола ма екен? Шайыңды іш. Ай, шашым жұлдың ғой, қуасың ба? Шашым өзі тартуға ыңғайлы болып тұр екен. Тартшы мені, тартшы деп тіленіп тұрғандай. Тартуға ыңғайлы болса сөйтіп тарта беру керек па? Өзіңдікін тартса қалай болады екен? Мен қыз емеспін ғой. Адамның әрбір шашын жұлған сайын нерв тамыры жарылады. Сен менің шашымды қанша рет тарттың, тағы бір рет қолыңның ұшын тигізсең, өзіңдікін жұлып қолыңа беремін. Ойбой, шаш туралы қырғын информация жиналасың ғой. Менікі жыламайсың сен. Өйткені мен еркекпін, ол қыз емес саған. Онда қызға айналып кет, ақымақ. Мен қыз болсам да шашымды ешкім тартамайтын еді. Братишка, берге бер. Мен саған алдында мен көрген кезде екі қолмен амандас демей ғой. Амандасың ғой, братан болам. Сөз қайтарма маған, жап аузыңды. Өткенде тапсырма не болды, дайындап қойдың ба? Жоқ, әлі таппай жатырмын. Оның үстіне кішкене мазам қолым ауыр. Маған ертең айта бермеш. Короче, ертең осы жерде 2000 теңге емес, 5000 теңге алып. 5000? 2000 теңге таба алмай жатқанда 5000-ді қайдан табамын, братан? Білмеймін, туасың ба, табасың ба? Білмеймін, сен проблемаң. Әйтпесе, мына ударды сүйесің, түсінің ба? Құрғыр көзің. Осыдан екен бұлайым бұтоқты аямай жат. Не дейсің? Ештеңе. Қой, мынау сонда шынымен-ақ сиқырлы кітап па? Мынауың сиқырлы кітапқа ұқсамайды ғой. Біраз бетін тышқан жеп қойған сияқты. Атам маған бұрын бұл кітап туралы айтып берген. Қателеспесем, атам айтқан кітап дәл осы. Түріне қарасаң, шынымен сиқырлы сияқты ғой. Сонда бұның сиқыры қалай жұмыс жасайды? Атамның айтуынша, бұл ойынға 4 адам қатысады. Сол 4 адам кітаптың кез келген бетін ашады. Сол бетте өлең жолдары немесе сөз шығады. Сол сөзге сәйкес бір кейіпке енеді. Мүмкін көрінбейтін адам, мүмкін үлкен адамға. Керемет қой, а? Мен ойнаймын онда. Халық қайнап кетсең. Қойшы, дәмесін зор. Бірақ маған қыз болып тұр. Мен де ойнаймын. Мен де ойнағым келеді. Бірақ ереже бойынша 4 адам қатыса алады. Мен не істеймін? Ғалым, сен бақылаушы болсашы, кішкене бізге қарағанда ақылың бар дегендей. Келесі жол мен ақ ойнамай-ақ қояйын. Жарайды. Төртеуміз ойнаймыз ендеше? Мен бірінші бастаймын. Тұра тұр. Ойым басталды. Кімге тиісіп қоймадың, өзің соған айналдың. Айбой, басым айналып кетті ғой. Не болды? Халыққа айналдың ба? Не ауыздарың ашылып қалған? Айнаға қара. Жоқ, жігіттер, мен ойнай алмаймын. Арамызда қыздар да бар. Жап аузыңды. Жоқ, жігіттер, мен ғылыми жобаны қорғау керекпін ғой. Ертең құбышқа айналып кетсем, кім жауап береді? Ойынды бастаған соң бәрі түгел ойнау керек. Әйтпесе және сосы қыз қалпында мәңгілік қалып кетуі мүмкін.
Не? Жоқ, жігіттер өтінем ойнаңдаршы. Мен мәңгілік бұлай қалғым келмейді. Мынандай сұлу қыздың өтінішін қалай жерге тастамайсың? Жарайды, екінші мен ашайын. Жүрген едің кішілерді қаламай, өзің кіші болдың енді балақай. Жоқ болып кетті ма? О, мені Макс. Ё-моё, шынымен сол ма? Жігіттер тездетейік. Я давай қанат тез болсайшы, мен соңғымын ғой. Өй, қорқақ. Бисмилля. Жақсы өмір сүріңіз, қалағанша күліңіз. Сонда не болды? Жеңіс қызға айналып кеткен, қолында мақсат деген шақалақ бар. Түсінікті, енді ол болмайтын нәрсеге де күле берді. Енді болмайтын нәрсеге күле береді дегенде қызық екен. Мора, сен ғана қалдың, тездет. Мен қорқып тұрмын, жарайды ашайын. Сыр шертеді келешек, боласың сен ересек. Ойбай, қолым? Мәссаған. Қолым. Мен. Ассалаумалейкум көке. Ойбай, мен? Я, ересек адамға айналдың. Ассалаумалейкум көке. Ыржалақта үрмеші, күлетін жағдай ма саған? Ой, қарындас, ашуланбаңыз. Балаңыздың қарны ашқан жоқ па? Сүтін бердіңіз ба? Қанатқа жағыңды айырам, жап аузыңды. Жігіттер, болды, тыныш. Шуламаңдар, балдар, ят болады. Тыныш! Сиқыр күші бір тәулік бойы кетпейді. Кімде-кім ойын шартын бұзып өз қателігін түсінбесе, және өз қателігін түсініп сабақ алмаса, сол кейпіне мәңгі қалып кетуі мүмкін. Кімде-кім шын ниетпен өз қалпына келу тілесе, өз қалпына келеді. Ал мен сиқырдың тағы да басқа қайтару жолдан іздестіріп көремін. Кім қызында отыр? Максқа анасында отыр. Максқа Катя. Қысқасы мына бөпе, сендердің ағаларың. Мәссаған. Таңертең мен сендерден кішкентай болып қалсам ғой деп еді. Міне енді бізден кішкентай болып қалды. Аналарың жұмыстан қай уақытта келеді? Түнде келу керек тұғын. Мен сізді түсіндім. Анамыз келгенше ағамызға қамқор болып жылатпай қараймыз. Дұрыс болды ғой. Ой. Асанов Қанат ортаға келе ғой. Асан Қанат. Не істеп алғансың, Қанат? Шеш аузында. Қанат, шеш аузында. Баста, Қанат. Отан соғысы 1941 жыл мен 1945 жылы аралығында өтті. Біздің аталарымыз күндеме түндеме соғысты. Аталармай. Біздің аналарымызды бала шағам бәрін қырды. Тоқтат! Бар, шық бар. Ал масаратты бір пиводан ақыт берсің. Бере саған. Ассалаумалейкум. Уалейкум салам. Сіз кімсіз? Кеше өзің айттың ғой, мені көрген кезде жүгіріп келіп амандас деді. Амандаспасаң таяқ жейсің дедің. Сосын кеше сен айтқан тапсырманы орындай алмадым. Қандай тапсырма, не айтып тұрсыз? 5 теңгені таппадым. 5 теңге? Иә. Мен оны мұраға алып кел деп едім ғой. Мен ғой мұра.
5 мың теңге керек па? Амина, сүт жылытып, кашаны дайындап қойдым. Кашаны берейік те. Өзім жасадым ба? Иә, өткен жолы анамның жанында жүріп үйреніп алғанмын. Ал аузында аша ғой, міне. Ням-ням-ням, жеп қоямыз. Мен берейінші? Қане. Қане, осың жесең, үлкен жігіт боласың. Үлкен жігіт боласың, осың жесең. Мұсташа, қатысамыз ба, қатыспаймыз ба? Қатыспай қойыршысың, жүгірсең, шаршап кетесің. Пайдасы да жоқ. Шаршайсың, ә? Мұнан қатысың. Жай жүрсің әлі? Мұнан қатысың. Ол мынау қайсы? Ай! Не ол? Шашыңды ауырттың ғой? Сенікін тартса қалай болады? Сен тарта алмайсың мен. Есесіне мен тартым. Мынау қайсы? Қанат, сен не істедің? Бәрінің көзі ұятқа қалдырдың ғой мені, ұялмайсың ба болысың, е? Соғыс туралы ойлаудың өзі саған күлкілі ма? Осы ғылыми жобаны қорғап шықсаң, республикаға жіберейін деп едім, бәрінің быт-шытын шығардың. Ұялмайсың ба? Кешіріңіз, енді қайталанбайды. Ой, қойшы сен де. Енді маған тиісетін бол, мұрныңды тәпішке қыламын, түсіндің бе саған айтамын. Тоқта, қайда барасың? Оқса ерлердікі ғой? Мен саған қызбын ба не? Бәрі осылай болды. Бір күннің ішінде қызға айналып кету деген адам сенгісі нәрсе ғой? Бірақ ше, сен қыз болсаң, әрі әдемі, әрі мықты қыз болады екенсің, е? Айтасың ғой сен де. Сол ойынды мен де ойна көрейінші. Күші көп ұлға айналып кетем да, осы уақытқа дейін маған тескендердің бәрін аямайтын едім. Маған қайта берсең, мен олардың быт-шытын шығарам ғой. Сен ба? Сен өзің маған тисесің ғой? Мен сен ең түсінген. Сен сыныптағы ең әдемі қыз болған соң, бәрі саған тиседі. Ең әдемі қыз? Шын ба? Иә. Мен енді саған теспеймін деп шештім. Тек маған ғана теспейсің ба? Жоқ, енді бұрынғы қалпыма оралсам ғой, ешкімге теспейтін едім. Айбөз. Өзім? Рахмет саған, Дана. Мен ештеңе істемедім. Бірақ ше, сенің бағана қыз түрің әдемірек еді ше. Айтасың ау сені. Оля, әсірет. Аузында сүттің ме? Қарным тоқ. Рахмет сендерге. Кешіріңдерші мені. Ағатай. Бәрі ет болды ғой. Өз қалпыма келейінші. Өз қалпыма кел. Ағы жүнісші анаяқта маған тісіп отыр, үлкен ағай тісіп отыр маған. Қай жерде? Ана ерді, жүнісші. Қайсысы?
өзі саған ұнау. Мына кішкентай бала ма? Сен мені осыған бола шағырын ба сен? Ой, сен. Бағана үлкен ағай екен. Бұл жерде менен басқа ешкім жоқ, әлде мені аға деп ойлап қалдым ба? Ассалаумағалейкум. Кеше кет барысынан бір балдар шашын тартып, быçtарын шығарып ұрғасын ғой. Өздері де түсінбей қалды. Мен де ғылыми жобаны қорғап басында күле бердім. Ят болды ва. Ой, оны қойш, пұтық енді маған мүлдем жоламайтын болды. Екі қолмен келіп амандасатын болды. Айтпақшы, Макс, үндемейсің ғой, саған соска керек емес пе? Эх, жігіттер, аңдамай сөйлеген ауырмай өлет деген екен. Не сөйлесеңдер де ойланып сөйлеңдер. Айтпақшы жігіттер, сиқыр күшін қайтаруды іздеп жүргенде мына кітапты тауып алдым. Бір жақсы бұны 5 адам ойнайды екен.